Қаламызда инвестициялық бағдарлама бойынша ауқымды жұмыстар жүргізілуде. Дәл қазір біз Мәскеу ауданындамыз. Бұл жерде желілер жаңартылып, жаңа бағаналар орналастырылуда. Атаулы жұмыстар алдағы уақытта жұмыс сапасының жақсаруына мүмкіндік береді. 25. Работаем в пролете номер 5. Қазіргі уақытта Екпінді көшесінде, Пугачева көшесінде, Дина Нұрпейісова көшесінде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол жұмыстар күндізгі уақытта жүргізіледі. 10 мыңдық әуе желісі салынып жатыр. Старый деревянный столбтар демонтаж жасалып, новый бетонный столбтар қойылып, линия салынып жатыр. Жұмыстар аяқталғанға дейін күндізгі уақытта жарық сөндіріліп, кешкі уақытта беріледі. Бұл жұмыстар алдағы уақытта халықты сапалы жарықпен қамтамасыз ету үшін жүргізіліп жатыр.